Иңізге яқшылық балы қарашылар, етерде қарашай Шеркеш өкімет телерадио компанияның оғай бөлігі. Берем соң қаладырады. Ноғай районында федералық елдің үстіндегі икон курганды қазу сақлау құлықлары барадылар. Черкес қаласында азбарларды игілендіру әрекетті бажарылады. Бұйыл өзімнің сыйлы мерекесін Қараша Шеркеш Республиканың сыйлы артисті Майя Рамазанова белгілейді. Қараша Шеркеш Республиканың басшысы Рашид Темрезов юртымызда COVID-19 вирусының яйылуымен байланысты түзілінген тыюлардың үшінші дәрежесіне көшу ақында білдіріп өтті. Соға көре, жұма күнінен алып, сату алу предприятиелері, базарлар, кинотеатрлар, кафелер өз құлықларын яғни басламаға болаяқлар. Сонымен біргесіне көлем адемлер иылған амалламаларға тыюлар шешілмегенлер. 65 жасынан икон эсли адемлерге де энди де сакланмага керек болуп калады. Ноғай районунун керуінде Адилхал каулунун жогорунда орнашкан курганды казу саклау кулуклар бардырыладылар. Толук хабар Алимат Матакаевадан. Ноғайдың ата-бабалар яшаған барьерлерде ұлы тарихтың сақлаушылары болып, өздерінде көплеген сырларды сақлап, құрғанлар тұрадылар. Керу Кавказда құрғанлар бек көлем. Бізім арбір ауылда, ел үстінде, төслерде, қайсы ерге көз тасласаң да икон төбелер көрінеділер. 2019 жылда Адилхал қауының жоғарынан кететаған федералық елді реконструкциялау бойынша құрғанды қазу құлықлардың барысында қабырлар табылғанлар. Сөйлегі заманда Ноғай районында археологлар құлық өтеділер. В результате археологических разведок были выявлены. Казу излеу кулуклардын тамамында бұл маданият асаба құрған ашықланған. Сөйлегі заманда мұнда бұл объекті сақлауға қаратылған казу кулуклар бардырладылар деп белгіледі маданият асабады. Өкметлік сақлау орталығының тамадасының орынбасары Руслан Башлаев. Север отсюда. Это объект, который тоже попадает под охранно-спасательные раскопки. Данный объект это называется Адильхалк-2, состоящий из трех курганных насыпей. И вот одна насыпь, она попадает в зону строительства. И поэтому к данному объекту по проектной документации в разделе по обеспечению сохранности объекта культурного наследия предписаны охранно-спасательные раскопки. Бұл құлықларда көплеген адемлер қатынасадылар. Тавулар икон байлық. Олар тарихымыздың бір шетін ашықламаға ярдам етеділер. Заманға көре, қабырлар түрлі өмірлермен белгіленгенлер. Соңы көмілу бізім эрадың үшінші өмірімен белгіленеді, деді экспедицияның етекшісі Вера Александровна Меншикова. Так называемая ямная культура и заканчивая поздними средневековыми кочевниками. То есть это 10-13 века нашей эры. И основные захоронения у нас, конечно, относятся к эпохе бронзы. Это серокавказская культура, это второе тысячелетие до нашей эры. Как раз здесь сейчас происходит рабочий процесс скрытия этих захоронений. Наиболее интересные для нас были захоронения сарматского времени, это 3-1 века до нашей эры. Захоронены были в узких ямах, прямоугольные формы, головы ориентированные на запад, ногами на восток. Из сопровождающего инвентаря были курильницы, которые устанавливались в ногах. Курильницы оставились для того, чтобы очистить могилу, как бы воскуривались какие-то благовония, и от которых остались хорошие следы, четкие следы налета на стенках сосудов. Если раньше считалось, что ямная культура проходит, имеет более северные границы распространения, то сейчас уже считается, то сейчас в нашем захоронении это достаточно близко к предгорьям подходит. Действительно, ямная культура – это степной вариант, это кочевники, которые распространены дальше к северу, дальше от предгорий, а это одно из самых южных захоронений. Бұл үзлеулер МТАВ-лар салы Россияның тарихын тергеуде манелі іс болады. Юргістілген құлықларын тамамында тавылыңған затлар түрлі музейлерге берликлер.
Яшауда нады раскопкалар бек сирек болады. Мен біліп, мне 10 елден бері музей ашылған, муниципальный казино учреждение болып. 10 елдің ішінде бірде раскопка болған ек. Оның алдында да мен Өскемен, Туғаман районда бұйерлерде бірде раскопка болып есімде әту. Сонан себеп, бұын, мне на июн айында болатан раскопкалар, о бек икон манесі бар. Неге десең, археологлары, специалистер айтқандай, шығатаған артефакт нелер айтадылар, ең күдірі бек бұрынғы затлардың ақынан. Бір қайтамыз сайып қарадық та, табылған затлардан бүгінгі күнге шекін 5000 ел кеткен. 5000 ел кеткен. Ем, на құрғанларда алимен затлар көрдің, ну, археологлар біледі, а мен директор ол бірінші қайтам раскопкада құлығы тәлмен орман. Айтаяғым, Захаранине көмілген әдемілер үст-үстіне көмілген екен, не десең, араларында 2500-3000 ел бар екен. Бізім районға нау бек алимет не информация районның тарихының район жерлерінде бұрын-бұрын заманда заттар болған, ем со бұрын заманнан сөйлеуші күн біз кегеміз, ем сөйлеуге ашауға қайтып кегенімізді білмеге болады. Болады. Көр бек сейірсінеміз тапқан затларымызға. Көп хабар адемлерді келіп айтадылар. Бек көп құрғанлар бізім районда. Мне трассаман барятсаң, черкеске барятсаң, сол яқта бек көп, неменске барятсаң да, оң яқта, сол яқта. Зегендетпейсін, өздері саға қарап тұрылдыр, күтірі алимет затлар. Бұ икон төве түрлі уақытларда құрылған. Оның ақында ердің түсіне, құрылысына көре шатлама болады. Қабырлардың ішінде әлі құмаштың фрагментлерінде табадылар. Археологлардың тергеу жүргізді таған әлімлерінің айтуларына көре, келесілі тергеулерден соң табылған леслерді басқа аяқларға ерлестірейкілер. Алимат Матакаева, Мадина Каракетова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Сары тамыз айының 20-сына дейін Черкес қаласының 22-ші азварында игілендіру әрекеті бажарылады. Тұрақ меканлар қалада деп аталынған мүлет проекті бізім республиканың бас қаласында қалай яшауға ендірілетін анақында бізім алыда сюжетте қараңыз. Бесесінде Ксюша өзінің сүйер мысығыман яңы балалар майданында ойнайды. Бұ ярасықлы майдан Некрасов ем Лермонтов атлы орамлардың азбарында ұйғынланған. Мұнда спортпан кәрлеме шеңілшеклерді ойнамады болады. Төгірікті оңайлы олтырғашыларды түзілгіндір. Черкесктің мэриясы білдіргенлеріне көрі, спорт ем ойын майданларында оңайлы төселу, яңы олтырғышлар ем шырақлар, үйлергі озғарылған йоллар, соқпақлар, ем көлікті қалдыратан ерлер, бәрі бұзатлар заманға келісілі қалады ұйғынлау деген проектке көрі етілінеді. На данном дворе все работы выполнены 100%. В ходе работ были выполнены работы по устройству освещения, проезда, парковок, тротуаров, устроена детская игровая площадка с монтажом качелей и элементов. За счет жителей после окончания работ было проведено благоустройство дворовой территории, то есть посажены деревья, цветы, озеленение данной территории. Республиканың бас қаласында азбарларды оңайлы ету құлықлары көкөк айының 20-сынан алып басланғандар. Бүгінде олар Лермонтов атлы, Некрасов атлы, ем Советская атлы орамларда етілгендер. Формирование комфортной городской среды включает в себя благоустройство придомовых территорий. Эта программа полностью идет из средств федерального бюджета, то есть денежные средства жителей многоквартирных домов вообще не привлекаются, то есть делается за счет государства. Основные мероприятия, проводимые по этой программе, включающиеся в благоустройство, это установка освещений, лавочек, урны, проезды, тротуары, парковки. Остальное все, что захотят жители многоквартирных домов, делается по согласованию с администрацией, с привлечением их денежных средств. Сартамыз айының 20-сына дейін республиканың бас қаласында 22 азбарды түзетейіклер. Мэрия құлықшыларының білдірулеріне көрі, сөлігі күнде құлықтың 80% бажарылған. Фарида Сидахметова, Али Баташев, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Сөйлеу болса, балы қараушылар ертеңгі күн әлі ақында білдіруді қарама шақырамыз.
Ортопедический салон предлагает средства реабилитации, медицинский трикотаж, товары для будущих мам и малышей, детскую и взрослую ортопедическую обувь, средства индивидуальной защиты и многое другое. Черкесск, ТЦ «Панорама», первый этаж. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный, безналичный расчет, а также кредит при покупке от 50 тысяч рублей, скидка 5%. От 150 тысяч скидка 7,5%. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б, телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Плем-репродуктор «Зеленчукский». Телефон 8, код 87-878-5-45-70 и 8-925-711-98-90. Незабываемый отдых в Крыму. Феодосия, Судак, 6 дней. И все направления Краснодарского края. Геленджик, Дивноморск, Архипоосиповка, Джугба. Обращаться по телефонам 8-928-03-04-366, 8-963-283-05-15. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Фестиваль «Человек и море» приходит во Владивосток. Морская стихия и отвага тех, кто ее покоряет. Захватывающие приключения и завораживающие виды нетронутых уголков планеты. Истории и судьбы людей моря. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет. Кострома с 26 по 29 августа. 7-й Всероссийский фестиваль телерадиопрограмм «Человек и вера». Медиафорум о культурных ценностях и духовных традициях России. Приглашаем к участию журналистов телерадиокомпаний. Подробности на сайте gtrk-kostroma.ru. С 22 по 24 июля в Саратове. Всероссийский конкурс телевизионных фильмов и программ «Мир права» впервые в онлайн-формате. Мастер-классы, семинары, встречи со звездами кино, обмен опытом и награждение лучших в профессии. Информация для участия и сроках проведения конкурса, анонсы мероприятий образовательной программы, условия для партнерства на сайте mirprava2020.ru. Отвечайте всегда на звонок своего ребенка и сами не забывайте ему позвонить. У него будет ощущение того, что вы интересуетесь его проблемами, значит, вы присутствуете в жизни. Отцовство – твой главный жизненный проект. Узнай больше на портале яродитель.ру. Өз берулерімізде біз ұлы еңгі күнін юқлатқан батырлеріміз ақында хабарлаймыз. Сондайлардың бір сақында бізім әдеттегі рубрикамызды. Менім атам Үлженіп Мұсаби Мұстайфаевич. Менім атам қауға бар атырғанда, мен үш ясында болма. Онан соң мен жеті алты ясымда білемен извещение деген атамнан. Мен тысқа шыққан ем, созым атында бір еркек келді, қолында қағыты бар еді. Деп жан-яғына қарады да, қасымызда Үлженіп тоған. Сон анасы тыста тұрды. Соны шақырды. Извещение деді, аталары қаған деді, қауғада. Сонман соны итті де, еркек кетті.
почтальон. А мен созанатында нанай, мені оның аты нанай. Мені құшақлап жылады. Ах, насыпсыз, папаңыз көріп туы кесі, деді. Мұна қағат кегенден соң, атам барған еді іздеп қаған ерін. Басында табалмай келді. Ан соң мен өзім іздеп, бұже таптым, запрос беріп банкоматтан. Мұна 60 жылығына победадын біз көтірімізді жиылып, менің атам, уже жоқ еріне еті осын мамам, төте ватыма да алып, башы қардашын алым алып, бардық. Икон митинг болды сонда, бар несі, памятнігі, икон сол братский могилада көмілген атайымыз несі де, атыда тұқымда язылған. Сонда бізді икон сол ветеранлар алдына шығарып, айтылар, вот они приехали, қардашылар деп, сын, дочь приехали, погибшего воина деп. Сол заманда бізге гостиница берділер, екі ветеран берділер, бізге, бізбен бірге бармаған Мамаев бұрғаған еге. Сонда көп ерлерді неттік, қарадық, бек қатқау ауы оған, көп адамдарымыз қарылған сол қатқауға да. Онан соң біз со ветеранлармен отырған заманда айттылар, адем сөйтіп көп қырылған, мына жиып жүрген адамдар, қалған адамдарды аяғымыз көтеріп қанет дейді, сондай адам қырылған. Ноғай районынан Саида Баисова 2020 жылда қыралымыздың еңді игі выпускниклерінің санына кірді. Толық хабар алдыда беруде. Иркин Шахар поселогында туып өскен Саида Баисова 2020 жылдың тамамларына көре, қыралымыздың енді игі выпускниклерінің санына кіргені босына тұл. 30-дан артық халқлар ара конкурсларының еңушісі, Салай Россиялық форумларының қатнасушысы, неше бір үлмілік ісілердің авторы, Машук форумының еңушісі, Россия Федерациясының президентінің Гайдар атлы стипендияларының иесі Саида республиканың қыралдың өктемі болады. Я даже не подозревала то, что меня туда пригласят. Сайданың айтуына көре, бұ икон концертке шақыру керек ақында ол ойланған да ек. Сол күнлерді ол дипломды яқламаға әзірлені таған еді. Саулы Россиялық онлайн выпускнойға юрек телезумен қатнаспаға асықты. Если вашу кандидатуру утвердят, то пригласим вас, в общем, в Москву на награждение. Я, конечно же, удивилась, это было спонтанно, очень не ожидала даже такого. Еңушілерді құтылау Россиялық онлайн выпускнойының қалыбында бірінші каналдың эфирінде озған еді. Ең игі выпускник деген сыйлатқа 4000 адемнің ішінен 10 адем сайланды, олардың санында Саида Баисова. Етімістің сыры жоқ дейді яс адем, тек өзіңге сену керек дейді ол. Не бояться показать себя, не бояться представлять какие-то свои идеи. Возможно, тебе кажется то, что общество как-то странно посмотрит на твое мнение, но на самом деле появляется очень много сподвижников, которых ты вдохновлять даже можешь. То есть в первую очередь это верить в свои силы и не бояться. Алдыда Саидадан мұратлары көп, олардың әрбірісін толтыруға біз қызға күш-қуатты сағынамыз, өзіміздің ердесімізді жоғары барғыман тағы да біргере құтылаймыз, алдыда етімсілерді, ем үстінуклерді сағынамыз. Алимат Матакаева, Руслан Джукаев, Расул Бердиев, соң хабарлар. Бұйыл өзінің сыйлы мерекесінің Қараша Шеркеш Республикан сыйлы артисті Майя Рамазанова белгілейді. Оның өнершілік ем яшау жолы ақында біздің корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. 40 жылдан артып, бірінші кере сахна шыққан, белгілі ерші ем аңлар шығарушы Ноғай Өкмет драма театрының актрисасы, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Майя Рамазанова бізім республикадың яшаушыларында әру танысылы. Бізім йортта телевидение ашылғаннан бері біз Майя Рамазанова ақында көплеген көрсетулер әзірлейміз, интервьюлар язғамыз, клиплер соққамыз. Ама әрдайымда Майя Сұлтанбековна өзінің қараушысына, тыңлаушысына яң яқтан ашылғандай болып, саулы ерегінің елуін язылықта атқан шешекейдей болып берме асығады. 1990 жылда мен авамды өйттім, сонадан соң мен авамға бағыслап ерлер язып басладым. Бірінші кассетамды қоғыз тартып, 1994 жылда шығардым мен. Сборник онда Ноғай ерлер, ем
ногай сазлар, бахури етіп, тартып сөйтіп шығарған ем. Онан соң 1995 жылда аранжирова кетіп, ногай ерларды екінші ер ентігін шығарды. Ерман спорт Майя Султанбековнаның яшауында бір болып келеділер. Ставрополь педагогикалық институтының спорт факультетін етімісілі құтылғанан соң, Майя Рамазанова 35 ел өзінің төркіні қанылы ауында физкультура бойынша оқытушы болып қолы еткен. Ама ерогі әрдайымда сахнаға тартылғанан себеп, ол 2011 елді Аслан Дауров атлы Санят колледжінің режиссура факультетіне түседі. Оның диплом құлығы бұрынғы ноғай спорт сынасыларына бағысланған еді. Майя Рамазанова туған ауылында болған бәр ямағатшылық құлықларда да белсінді қатынасады. Ол ерлі мүлет мәдениет автономиядың советінің ағзасы. Міне сол затларының ролларының ішінен незет бөтінді ярады. Незет мені қайсы ролың саға бетті сөйтті, юық сөйтті, еріңі яқын болады. Ну, біз мына биыл 5 жыл болады біздің театрымыз құралғаны, ашылғаны. Ол 5 жылдың ішінде ару икон спектакльдер біз салдық. Бірінші сүйу оты сөнмес. Онда мен главный бірінші геройдың несін, сүйіпшесін ойнадым. Екінші икон спектакль айтыру деген салдық, о, бек құжырлы спектакль еді. Екеуінде салды Байсултан Атагешевич Жумакаев, Қараноғайдан, о, режиссер еді екі спектакльінде. 2019 елда Майя Рамазанова Қарашай Шеркеш Республиканың сыйлы артисті деген бейік атқа тиесілі болды. Ноғай өкімет драма театрының артистлерінің ішінде бұ атты алған ол бірінші әдем. Ерлар язып, ем ерлап, театрда ойнап, ямағатшылық істе қатнасып, қызларына ем енлеріне қуанып, бұ ярық ем зейінлі адам бірде бір ерде тоқтамайды. Оның яшауы ел деп айтпа болайық. Күмі мен Қобан арасында құлыққа үйреді. Дағыстан, Аштархан, Ставрополь крайының ноғайлары ұзақта керуде ем Түркияде оны концертлермен сақлайдылар. Ноғай FM радиосында, бізім радиода ем телевизинеді Майя Рамазановадың ерлары заңырайдылар. Йолың ұзақ ем еркін, кең ем бейік болсын, ноғай халқтың алал қызы Майя. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соң хабарлар. Ноғай дауысы республикалық газетасының редакциясы басылағыш ем йоғары классларын оқушыларына деп неше бір конкурслар білдірген. Оның ақында бізім кезулі сюжетімізде қараңыз. Суретлер, ятлаулар, сочиненелер, дұрбатлар конкурсларды білдіру Ноғай дауысы республикалық газетасында игі әдетке айланған. Олардың басымырады Ноғай оқушыды туған тілге тарту, өз тілінде ойланып, язып, оқып, үйрету болады. Биыл Салай қаламыздан да болып, республикамыздың яшаушыларда Олатау қаласында еңгінің 75 жылығын байрамшылайық. Сол темаға біз көплеген мақалалар, ветеранларымыз, қауғада қатынасқан адамдарымыз ақында мақалалар шығарамыз. Соның арасында конкурсларды ұзғару біздің редакцияда игі әдетке кірген. Сөйтіп, ең кішкей оқушыларымыз арасында біз суретлер конкурсын білдірдік ұлы еңуге бағысланған. Неге десе, міне, қауғада сөйлеуі замандағы тынышылық, еркінлік, қайдай бағымын табылған ақында икон әсіл әдемлер әсілімді тұрыстарлар бары арқалар біледілер. Сол затақында кішкейлерімізді білсін деп, әлбетте айылды де, мектеплерді де, балалар бауларында да балаларға айтылады. Бізде сол балалар өзірін көзлерімен қайтып аңлайдылар, незат біледілер, қайтып сол темады ашқылағанлар көрсетсіндер деп сондай конкурс ұйғынбамыз. Мына елді Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Бориспиевич Темірезов білімлендіру елі деп белгілегенімен байланыста біз сол темаға бағысланған конкурсты білдірмей сүйдік. Менің сүйген оқытушым деген конкурсты білдірдік. Онда
балалар өзлерінің бірінші оқытушылары, ноғай тілден оқытушылары, еді басқа бір предметлерден оқытушыларды картке соғып, өзлерімен бірге, еді олардың айрым өзлерінің картлерін етіп, кішке хабар язып бізге ібереділер. Екінші конкурсымыз менің сүйгон үй януарым деген конкурс болады. Әрбір балада, бөтенде ауыл ерінде яшайтан балаларда үй януарлары бар. Кімде иті бар, кімде мысығы бар, оларды бек сүйеділер, олар кәршекеділер, қарайдылар, ас береділер, артылардан жейстырадылар. Сүйткенде балаларға қызықылығы олар деп, менің сүйген үй януарым деген конкурсты да білдірмеге сүйдік. Мен бізім газетадың барыды оқушыларына, бөтенде балаларға сосы конкурсларда қатынаспаға шақыраман. Ноғай тілін білсінлер, ноғай шауқысынлар, тілімізді сүйсінлер. Ем конкурсымызда сүйіп қатынасынлар, біз оларды газетадың бетінде сүйіп беліпіз. Сосындай конкурсар арқалы балалардың зегенніклері де ашықланадылар. Алимет сөйлетілер көплердің өнершілік дүниясында бірінші авыт болады. Алимат Матакаева, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикасы алимет ярасықлы ерлерде орнасқан. Тау төслері, сулары, ағашлықлары. Мұнда туризмді өрлендіргенде көп амаллар бар. Оның ақында яшауының 40 елін туризм ем спорт тармағында берген Валерий Аюбов хабарлайды. Сөйле бізім республикада туризмді де алдық, спортты да алып қарадымында алдын ондай заттар келді. Бізім басшымыз Тимирез Рашид Бориспевич көп зат еткен. Көп зат салтынен деп алып қарасаң, Саулай районларда бұры салынған икон-икон спортивный комплекстер салынған, стадионлар салынған, полилер етілінген. А неде алып қарасаң, туризмді де алып қараған заманда, туризмді, бізімін еміз, нелерімізде туризмдендігі архызда икон анадай кластер салынған, туристический кластер деп айтылынады. Онда уже көп поселок онда 30 мың адам болайық, поселок тағы да нетедік, барады, кеңесіп салынадылар. Онда уже неше 5-6 гостиница салынған, канатный йоллар етілген, ару современный канатный йоллар етілген салынған. Ендігі бас янды мұны анда южный ері деп, южный бетінде салынған еді, ендігі мұны аққа северный склонларға лыжат нетпе едіп, соны ана салынған. Соның арасында уже ару етіп жол салдыртадылар міне. Ол Рашид Бориспевичтің несі бар, ол көп қолығы бар, көп етілінген, етілік затлары да бар. Жол салынып, сөйле ана икон жолды етілінсе күдіреді ару ойлады бізге, Сочиға деп, сол именно архыздан неден барса. Ну, асфальт ару жол салынып, алдыңы заманларда да, ендігі машинермен автотуризм деп етілінген, бізде тағы да қай туризмдеріміз міне. Ат туризміміз, аттылармен баратан нелеріміз бар, бізім бақытқа неге өже. Бағалы қараушылар, білдіру бөлігі осы өз қолуын бұддырды, ама экранарын алдынан кетпе асықпаңыз, ноғай бөлігі өз берулерін бардырая. Мен болсам сізбен келейік үйма деймі аманласамын, яқшылықпан қалыңыз.